Түркиядағы мұражайларға жылына 30 миллионнан астам адам барады екен. Олардың тең жартысы туристер. Бұл елдің саяхат агенттіктер бірлігі таратқан мәлімдемесі. Мәселен, Анкарада халық ең көп қызықтайтын мұражай Түркияның ұлы ұлттық мәжілісінің алғашқы ғимараты. Кезінде түрік елінің тарихын түбегейлі өзгерткен құжаттар қабылданған бұл ғимараттың түріктер үшін маңызы ерекше. Бақытжан Омар толығырақ. Бұл Анкараның ұлыс деп аталатын ең көне ауданы, халық көп шоғырланған жер. Ауданның қақ ортасында ел көсемі Мұстафа Кемал Ататүріктің ескерткіші орнатылған. Оның мүсіні Түркияның ұлы ұлттық мәжілісінің алғашқы ғимаратына қарап тұр. Бұл бекер емес, себебі дәл осы жерде Түркия республика деп жарияланған. Ал мына бөлмеде 1923 жылы Анкара астана болып бекітілді. Мәжілістің алғашқы ғимараты қазір ұлт азаттық соғыс мұражайы деп аталады. Әрине, бұл жақтағы тарихи жәдігерлердің жартысынан астамы сол кездегі парламенттен қалған. Депутаттардың ұстаған қаламы, дәптерлері, отырған орындықтары, әскери лауазымдардың ордендері, қабылданған тарихи құжаттардың түпнұсқалары осы жерде сақтаулы. Бұл жерге күніне мыңнан астам адам келеді. Түріктердің мұражайға деген қызығушылығы ерекше. Әсіресе жастар арасында ел тарихын білгісі келетіндер көп. Олар көбінесе Ататүріктің мәжіліс төрағасы болып сайланған ғимаратқа жиі ат басын тірейді. Көсемнің өзі отырған мына бөлмеде болғысы келетіндер қаншама. Өкінішке орай, бұл жерге кіруге қатаң тыйым салынған. Біз Нидеден келіеміз. Сонау Ниде қаласынан келіп отырмын. Атамыздың президент болып сайланған ғимаратына келу мен үшін мәртебе. Түркияда бұл жерде болмаған адам әлі жетіп артылады. Әрбір түрік азаматы бұл мұражайға міндетті түрде келуі керек. Себебі жаңа түрік республикасының тарихы осы жерден бастау алады. Сондай ақ бұл жерде Түркияның конституциясы, әнұраны және бейбітшілік жөніндегі Лазанна келісім шартына қол қою сияқты тарихи оқиғалар орын алған. Түркияда жалпы саны 500-ден аса мұражай бар. Солардың 180-і ғана ресми түрде тіркелген. Мұражайлардың көбі тегін, ал қалғандарының бағасы ең қымбат дегені біздің валютаға шаққанда 1000 теңге шамасында. Бақытжан Омар, Нұралы Еген, Түркияның Анкара қаласынан.